Мұқағали Мақатаев. «Бақыт деген не өзі? Бақыт деген не өзі?» – деп бастады топ таласты. Бір оны үйден іздеп, бірі қырдан әр асты. Бір айтады: «Бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегенше киіп жүрсең, бақыттысың емес пе?» Бір айтады: «Жоқ, жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан гөрі жүрсең ерек, соның өзі жақсы ат қой». Бір айтады: «Бақыт деген жүйрік мініп той тойлау, ісің болмай күйбеңменен, қарын тойса, карта ойнау». Бір айтады: «Бақыт деген адал жар мен перзент қой. Ынтымаққа ырыс келген, ол да саған ермек қой». Пікірлердің таласына осылай мен жолықтым. Бақыт адам баласына келмес оңай, соны ұқтым. Безбеймін мен баладан да, байлықтан да, жардан да, мансап жетпес бар адамға үлестіріп алғанда. Үміт үзбей іздейді олар тыңдап сол бір жақұтты. Оны алыстан іздемегін, жүректен тап бақыт.